Ақмола облысында бүгін 728 сайлау учаскесі жұмыс істеп тұр. Осы сағатқа тұрғындардың 60%-дан астамы дауыс берді. Аудандар мен қаладағы электоратта өз таңдауын жасады. Жалпы облыстағы сайлаушылар саяси додаға жақсы қатысып жатыр. Омсындық Наурызбаева соңғы ақпараттармен тікелей эфирде бөлісуге әзір. Біз сізді тыңдап тұрмыз. Я Гүлнәс, қазір мен Көкшетау қаласындағы нөмірі 36-шы сайлау учаскесінде тұрмын. Мұнда тіркелген 2000-нан астам адамның басым бөлігі осы уақытқа дейін дауыс беріп қойды. Дегенмен мұнда адамдар әлі де көп келіп жатыр. Қазір менің жанымда жаңа ғана өз таңдауын жасаған Көкшетау қаласының тұрғыны Ерлан Наурызбаев тұр. Ерлан Амангелдіұлы, жалпы осы сайлаудың сіз үшін маңыздылығы неде? Мына соңғы 20 жылдан кейін болып жатқан бір жаңалық, мажоритарлық жүйе бойынша бір мандатты депутаттардың сайлауға түсуі, бұның өзі жақсы көрсеткіш деп ойлаймыз. Сондықтан мына болатын сайлауға келіп өзім дауысымды бердім, өз таңдауым жасадым. Сұхбатыңызға рахмет. Сайлау барысында осы уақытқа дейін ешқандай заңбұзушылықтар тіркелген жоқ. Жалпы облыстағы 728 сайлау учаскесінің 28-і уақытша орындарда ашылған. Оларда 517 мыңнан астам адам дауыс бере алады. Гүлназ. Рахмет, Омсындық. Біз жалғастырамыз.